Халықтың тапқан таянғанын инфляция жұтып жатыр. Реформалардың орындалуы тым баяу. Қазынадан қаржыландырылатын холдинг атауда штат көп. Бұл бүгін өкіметтің кеңейтілген отырысында президент жіп кеткізген түйткілдердің бір парасы ғана. Сонда қымбатшылыққа қарсы қайрат көрсете алмаған министрлер мен әкімдер сыналды, бірақ мемлекет басшысы ешкімге сөгіс жариялаған жоқ. Келесі отырысқа дейін сыннан қорытынды шығаруға мүмкіндік берді. Үдеден шықпағандары қызметінен кетеді. Дастан Сейілханұлы тарқатсын. Мы вот сейчас Вы для себя... присаживайтесь, у вас высокий рост, неудобно. Сидя, у вас рост... Бәрі бойшаң, бәрі алып, бірақ экономикада ондай өсім жоқ. Құрылыста, саудада және көлік саласында ілгерілеу болғанымен адымды алшаң бастық деуге келмейді. Кірістен көрі шығын көп, қазынадағы қаражатты үнемдей білмейміз. Ежегодно тратим десятки миллиардов только на проектно-сметную документацию. Жыл сайын жобаның сметалық құжаттарын әзірлеу үшін ондаған миллиард жұмсаймыз. Бір-біріне ұқсас нысандардың бағасында айтарлықтай айырмашылық болады. Неге олай? Өйткені мемлекеттік сатып алу ісінде ашықтық жоқ. Бұқпан тайлап жүріп, қазынаға қол салатындар қаражатты осылай талан таражға салып жатыр. Тендер ойнатамыз деген желеумен өз үлестерін алып қалуға тырысады. Жоба жасау керек болса, тағы сол бюджетке бүйрек бұра бастайды. Шенділер қымбат көлік мінуге, жөн жосығы жоқ шараларды өткізуге құмар әйтеуір. Енді ондайға жол берілмейді. Объявить долгосрочный мораторий на расходы по приобретению дорогостоящего транспорта и мебели. Қымбат көлікпен жиһаз сатып алу, түрлі форумдар өткізу шығыстарына ұзақ мерзімді мораторий жариялауды ұсынамын. Еліміздегі шаралар нақты тәжірибелік және идеологиялық пайда әкелетіндей болуы тиіс. Ақша бөлет, оны жұмсайды, бірақ сондағы жасалған жұмыс қайсы? Үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы ауыл шаруашылығы саласына шүйлікті. Соңғы 5 жылда агроөнеркәсіптік кешенді дамыту үшін қазынадан 2,4 триллион теңге бөлінген екен. Сол субсидияны кәдесіне жарататындар көп емес. Өнім өндіріп жатқан шаруалар саусақпен санарлық. Не удалось раскрыть экспортный потенциал. Экспорттық әлеуетті арттыра алмадық. Тұрғындар жиі тұтынатын тауарлардың тең жартысын сырттан алуға мәжбүрміз. Бұл мәселе біраз уақыттан бері қызу талқыланып келеді. Бірнеше тапсырма берілген, бірақ соның ешбірі орындалған жоқ. Өзімізде өндірілген өнім аз, керектіні шеттен тасимыз. Осыдан соң баға да шарықтап шыға келеді. Қазір біраз өңірде азық-түлік бағасы қымбаттап кеткен. Орта есеппен 10%-ға өсіпті. Құнды негізсіз көтергендермен әкім қаралар күресу керек. Бұл жиынға барлық аймақ басшысы қатысты. Біразы президентке есеп берді. Былтыр қандай жұмыс жасағандарын айтты. Елорда әкімі жаңа көпір салынады деді. Қаладағы ескі аурухананың мәселесін шешкенін жеткізді, бірақ мұнымен шаруа бітпейді. Вы должны нацелить районы Хакимов на эту активную работу, в том числе одного из своих заместителей. Если соответствующего специалиста не хватает, возьмите, посоветуйтесь с правительством, кого можно взять на эту работу, поскольку все приезжающие люди, будь то казахстанцы или иностранцы, обращают внимание на некоторую неустроенность города. Қалада құрылысы тоқтаған тұрғын үйлер көп. 14 мыңнан аса үлескер өз мәселесін даулап келген. Елорда әкімдігі былтыр 2,5 мың адамның проблемасын шешіп беріпті. Қалғаны алдағы 3 жылда реттелет деп сендірді. Ал Алматы облысының әкімі биыл біраз жұртты газбен қамтимыз деп қуантып қойды. По моим данным, только 30%. Мендегі ақпарат бойынша өңірдегі 470 елді мекеннің 30% ғана газбен қамтылған. Көрсеткіш неге төмен? Когда мы начинали, уровень газификации был в пределах от 9 до 11%. Бастапқыда елді мекендердің 9-11% ғана көгілдір отынмен қамтылған еді. Кейін үкіметтің қолдауымен тозығы жеткен газ құбырларын қайта жүргізуге мүмкіндік алдық. Шамамен 250 шақырымдық желі тартылды. Осының арқасында аймақтағы елді мекендердің 56% газбен қамтылады. 1 миллион 400 мың адам осы игі істің игілігін көреді. Шығыс Қазақстан облысы Абайдың торқалы тойын тойлауға ден қойса керек. Ел есінде қалатында етіп өткіземіз деген аймақ басшысы барлық жұмысқа 20 миллиард теңге бөлінеді деді. Бірақ президент шығынды қысқартуды тапсырды. 20 миллиард бізде бар. Ол енді абаттандыру жұмысты өткіземіз. Мына үлкен мерекенің жоспарымен бірге ол енді біріншіден абаттандыру жұмысы, содан кейін музейді қамтиту мәселелер, сол барлық сомасы 20 миллиард теңге бюджетімізде, содан кейін жеке бизнестен берген қаржысы болады. Қажет болса оны қысқарту керек. Жақсы.
сырапшылдыққа жол бермеу керек. Той деген тойлау үшін емес қой, толғау үшін керек бәрімізге. Президент пәрменімен Семей қаласына еліміздің тарихи орталығы мәртебесі берілді. Сондықтан қомақты ақша той өткізуге емес, қаланың кескін келбетін жақсартуға жұмсалу керек. Яки тұрғындардың тұрмысын тіктеуге бағытталу тиіс. Әйтпесе біздің елде үй ішінен үй тігетіндер көбейді емес пе? Әсіресе квазимемлекеттік секторда ақшаны оңды-солды жұмсайтындар көп. Холдинг Байтерек. Байтерек холдингіне қарасты 63 ұйым бар. Ол жерде 3000-ға жуық адам еңбек етеді. Ал Қазагроға қарасты 3 компания бар. Ондағы қызметкерлердің саны 2000-нан асады. Барлық компаниялардың атқаратын міндеті бір, бірақ баспасына бөлек ұйым болып құрылған. Мұның қандай қажеті бар? Айтпақшы, Алматы түбінде болған апаттан зардап шеккендер әлі күнге дейін өтемақы алмапты. Олар шағымдарын президентке жеткізсе керек. Недавно, к сожалению, произошла трагедия. Жақында Алматы маңында қайғылы оқиға болды. Әуе апатынан зардап шеккендер арызданып жатыр. Олар үкімет тарапынан ешқандай көмек көрсетілмеді дейді. Осыған қатысты не айтасыз? По вашему поручению семьям погибших была выплачена из бюджета сумма по 4 миллиона тенге. Апаттан қаза тапқандардың отбасына 4 миллион теңгеден төленді. Ал зардап шеккендерге өтемақы беру мәселесі қарастырылып жатыр. Үкімет пен жергілікті әкімдік бұл түйткілді бірлесіп шешеді. Былтыр тағы бір мәселе дауға ұласқан еді. Жергілікті жұмысшылар шетелдік мамандармен бірдей-ақ жұмыс істесе де, табатын табыстары әртүрлі болған. Осындай әділетсіздікке шыдамаған қазақстандық жұмысшылар өре түрегелген. Билік солардың базынасына құлақ асты. Шетелдік және жергілікті жұмыскерлерге жалақылар төлеу жөнінде теңсіздікке жол бермеу керек, бұл анық мәселе. Бірақ осы жұмыстың нәтижесі қандай? Қазіргі таңда Қазақстанда 2010-ға жуық кәсіпорындарда шетелдің азаматтары жұмыс жасайды. Ол кәсіпорындардағы қазақстандықтардың үлесі 96%. Сіздің тапсырмаңызға сәйкес Еңбек министрлігі, бас прокуратура, жергілікті билік өкілдеріменен бірігіп, 30-дан астам шетелдік жұмыс істейтін 96 кәсіпорынды тексерді. Соның нәтижесінде 1000-ға жуық заң бұзушылықтар анықталды. Мына бас прокуратураның көмегіменен 550-ге тартам шетелдіктер еліне қайтарылды. Әлеуметтік салада түйіні тарқамай жатқан түйткіл көп. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі әлі де шикі, білікті ұстаздар тапшы, банктерге берешегін қайтара алмай жүргендер тағы бар. Жақында шетелдік нөмірмен жеткізіп жүрген жүргізушілер шу шығарды. Олар өзге елден жеткізілген темір тұлпарлар міндетті түрде тіркелу керек деген талапқа қарсы болды. Президент солардың мәселесін ескеріп, тағы бір жыл уақыт беруді ұйғарды. Регистрация на эти автомобили будет действовать до 1 марта 2021 года. Бұл көліктердің тіркелуі 2021 жылдың 1 наурызына дейін күшінде болады. Мұндай көліктер техникалық регламенттің талаптарына сай болуы керек. Сондай ақ тіркеу сомасымен мемлекеттік бажды төлеуі тиіс. Уақытша тіркеу бір қолдан екінші қолға сатылып барып жасалмауы тиіс. 2021 жылдың 1 наурызына дейін автокөлік иелері көліктерін тұрақты тәртіпте тіркеп, кедендік баж бен утилизациялық соманы төлеуі қажет. Президенттің бұл тапсырмасын бұқара былай қабылдады. Енді халыққа қолайлы болды бұл шыққан шешім. Бір жылдың ішінде мысалы Арменияға кері апарса да өздерінің көліктерін сата алмайды да, өйткені ол жақта ол біздерге Қазақстан алып кетеді деп дайындап қойған көліктер көп екен. Жаңа осы мәселе туралы таныстармен сөйлескенбіз. Бір жыл уақыт деген әжептәуір уақыт, бір шешімге келетін уақытымыз бар. Қасым Жомарт Тоқаев былтыр үкіметке тағы бір маңызды міндет жүктеген. Отандастарымыз зейнетақы қорындағы қаражаттың бір бөлігін баспаналы болуға, яки емделуге жұмсай алу керек деп еді. Жұмыс тобы ақыры бір тоқтамға келе алмаған. Олардың ұсынысы шикі болды. Сөйтіп мемлекет басшысы бұл мәселені шешу үшін жауаптыларға тағы жарты жыл уақыт берді. Предварительно была названа сумма 10-11 миллионов тенге. Бастапқыда салымшылардың есеп шотында кемінде 10-11 миллион тенге болу керек деп едік. Қазір осы мәселені қайта қарастырамыз. Әзірге нақты шешім жоқ. Осылай үкімет мүшелері президент жүктеген кейбір тапсырманы орындай алмады. Бірақ Қасым Жомарт Тоқаев жомарттық танытты. Министрлерге уақыт берді.
Президент ешкімге сөгіс бермет, бірақ жұмысы ақсап тұрған біраз шендінің барын айтты. Оларға бұл соңғы ескерту болса керек. Келесі де кешірім болмайды, тапсырманы дер кезінде орындамағандар осы көктемде сөзсіз қызметінен қуылады. Дастан Сейілханұлы, Ержан Қанапияұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24.